Жақсы жаңалық, қазақ елі. Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер? Ең соңғы жаңалықтарды алғашқылардың қатарында білгіңіз келсе, бейне астындағы лайк және подписация таңбаларын басып, біздің арнамызға жазылуды ұмытпаңыз. Лайк басқан қолдарыңыз қабатуланған қабырғаларын ұстасын. 1 шілдеден бастап азаматтардың жекеленген санаттарына әлеуметтік қолдау күшейтіледі. Қара әлеуметтік кодексін іске асыру шеңберінде 2023 жылдың 1 шілдесінен бастап азаматтардың жекеленген санаттары үшін мемлекеттік әлеуметтік жәрдемақылардың мөлшері, сондай-ақ мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан еңбекке қабілеттілігінен айырылу және асыраушысынан айырылу жағдайлары бойынша төлемдер 14,5%-ға артады. Бұдан басқа 7 және одан да көп баланы өмірге әкеліп, тәрбиелеген аналарға берілетін жәрдемақы мөлшері 7,4 айлық есептік көрсеткішке дейін көбеймек. Бұған дейін хабарланғандай, 2023 жылға 29 наурызда 8-ші сайланған парламенттің 1-ші сессиясының ашылуында мемлекеттің басшысы мүгедектігі бар адамдарды қолдау шараларын күшейту қажеттігін атап өтті. Қара әлеуметтік кодекс шеңберінде 2023 жылға 1 шілдеден бастап мемлекеттік жәрдемақылардың мынадай түрлерінің мөлшерін орта есеппен 14,5%-ға арттыру көзделген. Мүгедектік бойынша, асыраушысынан айырылу жағдайы бойынша арнайы әлеуметтік жәрдемақылар. Мүгедектігі бойынша айлық жәрдемақы мөлшеріне дейін жасына байланысты зейнетақы төлемдеріне қосымша ақы алушыларды қоспағанда, жасына байланысты зейнетақы төлемдері немесе еңбек сіңірген жылдары үшін зейнетақы төлемдері тағайындалған 1-ші, 2-ші және 3-ші топтағы мүгедектігі бар адамдарға арнаулы мемлекеттік жәрдемақылар. Байқоңыр қаласында тұратын және Ресей Федерациясының заңнамасына сәйкес мүгедектігі бойынша зейнетақы алатын 7 жасқа дейінгі мүгедектігі бар балаларға арнаулы мемлекеттік жәрдемақы. Саяси қуғын-сүргін құрбандарына немесе саяси қуғын-сүргіннен зардап шеккен мүгедектігі бар немесе зейнеткер адамдарға арнаулы мемлекеттік жәрдемақы. Қазақстан Республикасы алдында ерекше еңбегі үшін зейнетақы тағайындалған адамдарға арнаулы мемлекеттік жәрдемақы беріледі. Бізді бақылауды жалғастырыңыз. Арнамызға жазылып, бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз.